Барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Турбо Қазақ. Және де, достар, бүгін біздер брейнроттарды лаки блок арқылы алатын боламыз. Кеттік! Тағы да барлықтарыңа сәлем, достар! Біздер осындай күшті режимда пайда болдық. Бұл бізде дегеніміз, қараңдар, осындай әртүрлі базалар болады игроктардың. Және міне, осы біздің базамыз. И әлде жоқ па? Әлде жоқ, бізге мына жерге келіңіз деп тұр. Яғни осындай затты сатып алу керек. Бұл бізде 25 доллар тұрады. Осындай кирканы аламыз, достар. И қараңдар, осы кирка арқылы осындай лаки блоктарды сындырып, өздерімізге алуға болады. Қараңдар, и бұдан бізге еще брейнроттар түседі. Мынаны қараңдар, 1 долларлық секундына бар екен. И біз өз базамызға қазір жүгіріп, осыны қоятын боламыз. Так, бұны біздер, достар, осы жерге қояйық. И қараңдар, бізде ең бірінші брейнротымыз бар. Бұл бізде Ларила Лалайла. Ойбай, мынаны қараңдар, бізге бір игрок күшті брейнрот берді. Мынаны қараңдар, 1800 доллар секундына. Ё-моё, рахмет деп жазып жіберейік. Рахмет, бро. Мә, өте күшті, достар. Мынаны қараңдар, бізге, мен шынымен ол игрокты танымаймын, жап жаңа бізге мына игрок, міне, 1800 доллар тұратын брейнротты берді. Ол өте күшті. Қазір біздер онда сразу былай істесек болады: басқа бір кирканы сатып аламыз. Қымбат, қандай қымбат кирка бар? 35 мыңға бар екен, соны сатып алайық. И так, достар, біздер қайтып келе жатырық. 35 мың, даже блин, 85 мың доллардың киркасы бар екен, соны ала салғанымыз дұрыс деп ойлаймын, достар. И оған ақшамыз как раз таки жетеді, дұрыс па? Иә, жетеді екен. Онда қазір 85 мыңға сатып алайық и басқа қымбат лаки блоктарды алатын боламыз. Кеттік, мынаны алайық и көрейікші. Ал, достар, мынаумен қандай лаки блок сындыруға болады? Мә, мынаумен вообще барлық лаки блоктарды сындыруға болады ғой, қымбат қымбат. Так, ары қарай барайық, ары жаққа қарай барайық, қымбат жаққа барайық. И мынаны сындырып көрейікші. Ал, мысалға, мынаны сындыра аламыз ба, Legendary лаки блокты? Иә, достар, сындыра аламыз. Қараңдар, бұдан қандай қымбат лаки блок түседі екен, көрейікші. Бұдан 56 долларлық брайнрот түсті. Мә, Тастерино түсті дейді. Мынаны қараңдар, мынаны да алсақ болады. Осыны алайық, достар. Ойбай, мынау менің артымнан жүгіріп келе жатыр ғой, мені өлтіріп тастауға чуть қалды. Так, жақсы, онда қайтадан алып кетейік. Ұрмашы, ұрмашы, пожалуйста, ұрмашы. Ту, қайтадан ұрып жіберді мынау мені. Кеттік, қайтадан қашамыз, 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 қашамыз. Давай, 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 давай. Опа, үлгердік, үлгердік. Енді бізде, мынаны қараңдар, достар, 2000 доллар тұратын Бомбардиро Крокодило бар. Ол бізге 2000 доллар алып келеді. Бұны еще көтеруге болады уровень. Или көтеруге болмай ма? А, жоқ, көтеруге болмайды екен, достар, көтеруге болмайды екен. О, тағы да бір үлкен брейнрот берді. Рахмет, досым. Шынымен мынау қымбат маған брейнрот берді, прикиньте. Так, мынаны сатып жіберейік. 300 мың тұра ма? Қалай, қалай? Йо, достардан қараңдар, Пахрах, Пахрахмат Мамат дей ма, қалай дейді аты, білмеймін мына брейнроттың. Бірақ бұл бізге 20 мың доллар секундына алып келеді, достар. Ё-моё, тағы да улучшение жасайық, достар. Қандай біздер заттар сатып ала аламыз, көрейікші. Так, 250 мыңның Кэнди деген бар екен, соны алсақ та болады. Көрейік, ал, осыны алайық. Мына жерде тағы да Gear Shop бар дейді. Бұл не бізде? Бұл скоростьті көбейтетін зат. Осыны алайық. Так, осыны киіп жүрсек, біздер тезірек жүгіретін боламыз, достар. Мына жерде Brainrot Trader деген бар екен, бірақ ол бізге керек емес, достар. Мына жаққа қарай барып көрейік, қандай қымбат брейнроттар бар. Мына жерде тек арзан брейнроттар тұр әзірше. Бұлар бізге керек емес. Міне, мынау бар екен, мынау қымбат брейнрот. Бұл неде? Бұдан не түседі? Бұдан 120 долларлық секундына түсті. Бұл арзан, бұл бізге керек емес. Мынаны көрейікші. Ал, мынадан не түсуі мүмкін? Water блок дейді. Бұл бізде 600 тұрады, 600 хпсы бар. Қазір оны өлтіретін боламыз. И қазір бұдан не түсетінін көреміз, достар. И Глорбо Фрутодрило түсті. Арзан екен. Жоқ, мына жақта кілең арзан заттар түсіп жатыр. Бұлар бізге керек емес, бізге қымбат керек. Міне, достар, қымбат лаки блок бар. Осыны алып көрейікші. Ал, осыны алып көрейік. Бұның хпсы да көп енді, бұның хпсы да көп. Ойбай, мынау, мынаны қараңдар, Трулимера Труличина түсті. Бұл бізге керек емес, себебі оның бағасы өте арзан. Мынаны ашып көрейікші. Одан да Galaxy Lucky Block деген, бұл да қымбат сияқты. Бұдан күшті бір брейнрот түссе, бізге жақсы болар еді, достар. Көрейік. И бұдан қандай лаки блок түседі, қандай брейнрот? Ойбай, Бонека Амбалабу түсті. Ең арзан заты түсті. Бұл бізге керек емес. Мынау не бізде? Air блок дейді, достар, қараңдар. Air блок, ауа блок дейді, ауа блок дейді шынымен былай оқысаң. Так, о, Бомбардиро Крокодило. Бірақ мынау бізді сразу ұрады, мынау бізді сразу ұрады. Ол өте жаман. Былай қашу керек бізге бұдан. Туй, қойшы, досым, ұрмай ақ қойшы бізді, пожалуйста, пожалуйста, досым. Бұны еще алып үлгеріп қашу керек. Егер, міне, қараңдар, 8 секунд қалды. 8 секундта үлгермесек, біздер болды, босқа жүгірдік деген сөз. Туй, жоқ, жоқ болып кетті брейнротымыз. Ё-моё, жақсы, кеттік, мынаны ұрайықшы. Мынау неше хпсы бар мынаның? Ё-моё, 1250 хпсы бар екен, достар. Енді ұру керек, қайтеміз? Мынаны қараңдар, достар, ивент басталды, ивент басталды. Кеттік, жүгіреміз, жүгіреміз. Так, бұның ішінде не бар? Осындай қымбат лаки блоктар бар. Бұларды ұрып, қандай не түседі екен, как көреміз. 79 800 доллар. Йо, так, алу керек, бұның барлығын алу керек. Ей, ұрма бізді, ей, ұрма. Мынау ұрады екен. Мынадан қашу керек, короче. Мыналардан қашу керек па? Қалай, қалай өзі? Мыналардан қашу керек па? Не істеу керек? Так, қашамыз, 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 қашамыз. Так, осыларды сындырып алып, короче, қашу керек қой мыналардан. Так, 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 осылай қашамыз, қашамыз, қашамыз. Бұлар бізге жетіп қалмау керек. Бұлар бізге жетсе, біз өліп қаламыз, достар. Қайтадан қашамыз, қашамыз, кеттік, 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 кеттік. Давай, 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 давай. Так, осылай күтеміз, мынаның жақындағанын күтеміз. Енді қайтадан барамыз да ашамыз. И бұдан не түседі? Так, бұдан, о, каркеркур түсті, достар, каркеркур түсті. Так, мынаны ашайық енді. Так, қайтадан қашамыз, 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 жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Бұны максималды түрде алысқа алып бару керек, міне, осы жаққа дейін. И сразу мына жаққа қарай қашып, ашып тастау керек. Кеттік, ашып тастайық, достар. Так, үлгереміз ба? Үлгеру керекпіз. И бұдан не түсті? Бұдан тағы да қымбат түсті. А, жоқ, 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 күте тұрыңдар. Енді біздер мынаны өлтіру керекпіз ба? Қалай өзі? Мынаны өлтіру керекпіз ба? Или мен түсінбедім. Мынаның хпсы бірақ аз. Так, так, так. И біздер босқа жеттік па? Йо, босқа жетіп қалған сияқтымыз, достар. Босқа жетіп қалған сияқтымыз. Онда мынаны ұрай берсек болады былай. Болды, аштық па? Қалай, қалай өзі? Аштық или ашпадық па? Мен дым түсініп тұрған жоқпын, достар. Мен дым түсініп тұрған жоқпын. Или мыналарды өлтіру керекпіз ба? Мыналарды өлтіру керек сияқтымыз, бірақ бізде. Так, болды, жақсы, достар. Біз қайттық, короче, потому что менде хп саны өте аз болды, сондықтан осы бар брейнроттарды көретін боламыз, достар. Мынаны қоямыз. Каркеркур 72 мың доллар секундына, достар, ойланыңдаршы. И осындай үш секрет Торгутини Драгофини бар. Олар 80 мың доллардан алып келеді секундынан. Достар, ойлаңызшы, мынау бізде 20 мың доллар болса, мана біз таңғалып отырсақ, мыналар 80 мың доллардан алып келеді, достар. Ё-моё! Тағы да барып көруге болады екен, қараңдар, достар. Тағы да барып көрсек болады, көрейік. Тағы да жаңағы, міне, замоктың ішіне кірейікші. Көрейік ал. Тағы да не бар? Тағы да осындай брейнроттарды алуға болады, достар. Көрейік ал. Так, мынаны өлтірейік. И бұдан не түседі? Бұдан бізде каркерту түсті, достар. Каркеркур түсті. Так, мынаны қайтадан ұрайық. Мынаны ұрайық, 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 ұрайық. Давай, давай, давай. Өл, өл, өл. Так, болды, өлтіріп тастадық. Енді екіншісін өлтірейік. Екіншісіне ұрып тастайық. Так, давай, давай, давай. Болды, екіншісін де өлтіріп тастадық. Үшіншісі қайда? Үшіншісін де сразу өлтіріп тастайықшы. Так, үшіншісін ұрып тастайық. Давай, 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 давай. Болды, ол да өлді. Енді төртіншісі қалды. Төртіншісін де ұрып тастайық. Бізге керек емес адамдар. Так, енді хп-ны ішетін. Так, болды, хп-ны ішіп тастадық. Осылай ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз да қашамыз, ұрамыз да қашамыз. Ойбай, мыналар толып тұр ғой. Олар, мыналар толып тұр ғой. Мыналар толып тұр. Онда бізге қашу керек бұлардан. Так, осылай ашамыз, ашамыз, ашамыз да қашамыз. Так, мына лаки блокты ұрамыз. Бұлар осыларды ұртқызбау, ұрмау керек бізде, достар, ұрмау керек. Бұлардан қашу керек бізге. Так, мә, қымбат бір брейнрот түскен сияқты чё-то. Уй! Қымбат брейнроттар түсіп жатыр чё-то. Қазір, так, мынадан не түсті? Болды, каркеркур түсті. Next floor. Келесі жерге өттік, достар. Енді бұдан не түседі? Как көретін боламыз. Так, бізге главный мыналардан қашу керек, мына игроктардан. Так, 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 так. Болды, енді қайда барамыз? Енді қай есікке бару керек бізге? Алдық қой мына лаки блок. Или мынаны ұту керекпіз ба, мына игроктарды? Мен түсінбей тұрмын соны. Poison ішеміз, достар, хпмыз азайып қалыпты. Мыналарды ұру керек, достар, бізге. Мыналарды ұру керек. Ойбай, хпм жоқ, хпм жоқ. Жақсы, қайтамыз, достар. Біздің хпмыз саны азайып кетті. Инан қараңдар. Тағы да секрет ұтып алдық, достар. 87 мың доллар тұрады. Кристини Резини дейді және Тортогини Драгофини. Бұл бізде болды Торгитини Драгофини. Бірақ мыналардың бағалары өте күшті, достар, өте күшті. Так, екінші этажды ашуға болады екен, достар, бірақ бұл үшін реберт керек. Ал реберт жасасақ, бізде қазір нелеріміз жоқ болып кетеді? Брейнроттарымыз бен игроктарымыз жоқ болып кетеді. Яғни брейнрот және ақшамыз да жоқ болып кетеді. Так, ол бізге әзірше керек емес онда. Біздер PKX дегенге кіреміз и қандай қымбат не бар? Ice деген бар, осыны алайық, достар. Бұл бізде 106 миллион тұрады. Мынаны қараңдар, барлығын бір реттен сындыратын боламыз. Барлығын почти что бір реттен сындыратын боламыз. Вау! Мына лаки блокты қараң, достар. Ангел блок дейді. Ангел блок дейді. 5000 хпсы бар бұның. Мә, мынаны қараңдар, 6-7 түсті. 6-7 бірақ арзандау екен. Онда керек емес. Бізге қымбаттау брейнрот керек. Қазір мына ангел блоктан бір қымбат брейнрот түссе, көретін боламыз, достар. Итак, 500 ақ хпсы қалды и бұдан бізге не түседі? Так, соңғы удар и бір қымбат, пожалуйста. 55 мың доллар тұратын Честини Троллалири түсті, достар. Енді мынадан қашу керекпіз. Мынадан қашу керекпіз и ай, жетіп алды бізге. Ей, бұл менің брейнротым. Бұл менің брейнротым, тиіспе. Мынаны қараңдар. Бұл менің брейнротым. Әкел, әкел, әкел деймін. А, болды. Менің брейнротымды ұрлап алып кеткен ғой анау. Блин, неге осындай игроктар жаман бұл жерде? Менің өзімнің ұтқан брейнротымды менен ұрлап алып кетті. Жақсы, онда басқа лаки блок ашамыз, достар. Енді басқа амалымыз жоқ. Себебі ана игрок біздің брейнротымызды ұрлап алып кетті. Жаман игрок екен ол, достар. Бірінші игрок мына күшті болса, мынау жаман игрок. Так, Лявака Сатурна Сатурниті түсті. Осыны да алып кетейік. Бұл бізде 6000 доллар алып келеді секундынан, зато Зато секрет, достар, секрет. Мынау қайтадан біздің артымыздан келе жатыр. Бұдан қашу керек тезірек. Давай, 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 давай. И қаштық, достар. Все, қаштық. Енді барып базаға барайық. Так, енді, достар, бізде мыналар көп, мыналардың саны көп. Бұларды сатып тастасақ болады. Міне, осы екеуін сатып тастайық, себебі олардың сандары көп. Бізге әртүрлі брайнроттар керек. Міне, мынаны қояйық. И каркеркур бар. Каркеркур әзірше қоя тұрсақ болады, каркеркурды, достар. Әзірше қоя тұрайық. Бірақ бізде олардың нешеуі бар? Үшеуі бар екен каркеркурдың. Әзірше қоя тұрайық. Бізге ол қатты маңызды емес. Міне, мына игрок қой бізді ұрлаған. Мына игрок қой біздің затымызды ұрлап алып кеткен. Жаман игрок болды, достар, жаман игрок. Так, достар, қараңдар, онда былай істесек болады. Қазір онда бізде қандай брейнроттар қайталанып жатыр? Бізде каркеркурдың үшеуі бар. Онда біздер осы екі каркеркурды алып сатсақ болады. Екеуін сатып жібереміз. Ал мынаны мына жерге қоямыз және тағы да бізге екі брейнрот керек, достар, онда. Қараңдар, біздерде қазір Парарахмат бар, Камерини Папар Папарицини, Папарицини дей ма, бір зат дейді. Бомбардиро Крокодило, Бристини Резини, Таргутини Драгутини және тағы да біреу бар екен ғой. Оны да сатып тастайық онда, дос. Оны да сатып тастайық, бізде екеуі бар екен. Сонда бізге жаңа тағы да үш брейнрот керек, достар. Так, Каркеркур, Лявака, Сатурн, Сатурнита. Кеттік, онда тағы да екі лаки блок, ойбай, үш лаки блок ашамыз. Тағы да, так, мына жерде тағы да қымбат, қымбат кирка сатып алдық, достар, Ancient деген. Мынаны қараңдар, мынау деген кәдімгідей күшті, әдемі сияқты. Қазір көретін боламыз, мен уже көріп тұрмын қара лаки блокты. Қазір соны ашатын боламыз, достар. Кеттік, осыны ашып көрейік. Бұның хпсы 2500 хп, йоу! Бірақ біз тез ашып тастаймыз, потому что біздің киркамыз өте мықты, достар. Өте күшті біздің киркамыз, сондықтан қазір тез ашып тастайтын боламыз. И бұдан бізге қандай брейнрот түседі? Давай, давай, давай. Вау! Шиклитейра, Биклитейра түсті, достар. Бізде 20 ақ секундымыз бар бұнымен қашуға. Так, бірақ мынау бізге жетіп алады қайтадан. Мынау бізге қайтадан жетіп алады. 17 секунд уақытымыз қалды. Давай, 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 давай. Үлгеру керек. Жете алмайсың. Жете алмайсың. Жоқ. И болды, үлгердік, достар. Yes! Бұл бізде, қараңдар, қанша ақша алып келеді. Бұл бізге 28 мың доллар секундына алып келеді. Ё-моё, күшті, достар, өте әдемі, өте күшті баға, өте күшті. Бұл деген кәдімгідей, қараңдар, күшті, әдемі не шығып жатыр, эффект шығып жатыр. Көріп тұрсыңдар ма? Бұндай эффект бұл жерде ешкімде жоқ. Тек осы Чиклитейра, Биклитейрада бар. Онда біздер кеттік, достар. Анан қараңдар, мына лаки блокты қараңдар. Йоу! Мына лаки блокты точно ашу керек, достар. Бұның хп саны неше, енді көреміз қазір. Бұның хп саны, Angel блок дейді, 5000 хп дейді бұның хп саны. Ашайық, ашайық, ашайық. Бұдан не түседі, қазір көретін боламыз. Бірақ мына жақта игрок тұрған сияқты. Бомбардиро Крокодило түсті. Жоқ, достар, бұл арзан, тым арзан, бұл керек емес бізге. Бұл керек емес, онда жақсы. О, міне, қымбат лаки блок түсті. Так, бұдан не түседі, қазір көретін боламыз. Ұрамыз, ұрамыз, ұрамыз. И так, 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 так. Бұдан Райно Тостерино түсті, достар. 96, 96 доллар тұратын Райно Тостерино түсті. Так, мынаны ашып көрейікші ал. Мынадан не түседі? И бұдан бізге Бомбардиро Крокодило түсті. Бұл ең арзан лаки блок. Драгон Канелини түсті, достар. Қараңдар, 7200 доллар тұратын Драгон Канелини түсті. Бұл мен бұны алуға болады енді, бірақ бізге мынау қайтадан жетіп алды и ұрып жіберді бізді. Бірақ біз қайтадан аламыз да кетеміз, қашамыз, қашамыз. Давай, давай, давай. Енді жете алмайтын шығар. Енді жете алмайсың, досым. Ха-ха-ха. Болды, досым, жете алмады. Так, бұл да брайнрот жақсы. Бағасы аз болғанмен де, ол өте әдемі. Қараңдар, достар. Драгон Канелини дейді. Драгон Канелини 7200 доллар секундына алып келеді. Өте күшті. Лявака, Сатурна, Сатурнита қарағанда көбірек ақша алып келеді. Енді бізде, достар, ең соңғы бір брайнрот қалды. Соны алу керек. Бір осыларға ұқсамайтын бір өте күшті, қымбат брайнротты алу керек, достар. Так, кеттік, кеттік, достар. Мынаны қараңдар, 6-7 лаки блоктар бар екен, соларды ашып көрейік. Мынаны қараңдар. Так, бұдан не түсуі мүмкін? 6-7 түсті, мынаны қараңдар. Сонда бұдан тек 6-7 түсе ма, қалай әлде? Көрейікші. Иә, достар, тек 6-7 түседі екен, бірақ бұлар бізге керек емес. Бізге қымбат лаки блоктар керек және қымбат брейнроттар керек. О, Бомбомбини Гузини. Бірақ ол кішкене сәл арзандау ма деп ойланып қоямын. Онда пока что басқа брейнроттарды іздеп көрейік. Так, мынаны ашып көрейікші. Water блок дейді. Water блок. Water блоктан бізге жоқ, арзан түсті. Мынаны көрейік. Angel блок түсті. Мистик деген, мистик. Мистикті көрейік. Бұдан не түседі? Брутини Калентини дейді. Осыны алып кетсек болады, достар. Мынау шаурма ғой, шаурма. А, мынау қайтадан жетіп алды бізге. Так, қайтадан жүгіреміз. Давай, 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 үлгереміз, үлгереміз. Сені алып кетеміз, достар. Ашу керек. Ойбай, мынау жоқ болып кетті ғой. Мынаны қараңдар. Невидимка болып кетті. Көрінбейтіндей болып кетті, бірақ бізге жетіп алады. А, қайтадан жетіп алды. Қашамыз, қашамыз, давай, давай, давай. Болды, достар. Соңғы күшті брайнротымызды алдық. Енді бұны осы жерге қоямыз, қараңдар. Брутини Калентини дейді. 4200 доллар тұрады екен. Секундына 4200 доллар алып келеді. Ал, достар, егер де сендер осы режимді менімен бірге ойнағыңыз келсе, осы видеоның астына өздеріңнің никтарыңды жазып кеттің және мен сендерді достарыма қосатын боламын. Ал сендермен болған мен, Турбо Қазақ. Қош, сау болың.